Айта беріңіз, айта беріңіз. Саламатсыздар ма? Менің есімім Серік Маликов. Осы компанияда, Элайф Макс компаниясында уже 5 жыл жұмыс жасаймын. Бүгінгі күні сіздерге мынандай Қыздар, тыныш. біздің маркетинг туралы айта кетейін. Бізде осындай біраз үш төрт түрлі маркетинг не бар, корзина түрі бар. Енді бұны осы бағалармен алуға болады. 95 долларға, мысалы үшін, 41 мың теңгеге бір штук өнім ала аласыз. Елайф Макстың спрейлері или болмаса жаңағы басқа да біздің 26 түрлі товардың любойын ала аласыз. Ол жаңағы қазір біздің өнімдердің бағасы 60 доллар тұрады, 60 доллар. Енді оны арзан бағамен де, скидкамен алуға болады. Бүгінгі күні жаңағы мына 95 долларға, жаңа айтып кеттім, 41 мың теңгеге бір штук спрей, бір штук не алсаңыз, онда скидка жоқ. Бір товардың құны 65 доллар, оған 20, 50 BB балл береді. Осы төрт корзинаның любойымен алсаңыз, сізге сіздің международный интернет магазиніңіз, бэк офисіңіз ашылады. Сізге сразу ID номеріңізді, логиніңізді, пароліңізді береміз. Содан кейін сіз уже толыққанды осы компанияның мүшесі бола аласыз. Екінші түрлі корзинаның түрі 195 доллар, ол 83 мың теңге. Оған үш штук өнімді алуға болады. Оның бағасы мында көрсетілгенде 195, 83 мың. Оны 15% скидкамен алсаңыз, бір товардың құны 60 доллар емес, 58 доллар болады. Бұл неге 100 BB балл беріледі. Үшінші корзинаның түрі, бұл енді средний корзина деп айтамыз, мына 260 долларға, 110 мың теңгеге бес штук алуға болады. 30% скидкамен бұның бағасы, бір өнімнің құны 48 долларға айналады. Бұл корзинаға 150 BB балл беріледі. Сосын кейін үлкен корзина бізде 590 доллар. 590 долларға, 590 доллар, 250 мың теңгеге 14 штук өнім алуға болады 40% жеңілдікпен. Сонда сіз 40% жеңілдікпен сіз 60 долларға емес, 42 долларға ала аласыз. Сізге 400 BB балл беріледі. Қай корзинамен ашсаңыз да, любой корзинамен сізге сіздің интернет магазиніңіз ашылады. Сосын кейін ары қарай мұнда компания мұнда айтып тұр, өзінің түскен дүниежүзілік табыстан түскен 50%-ын бізбен, сіздермен бөліседі, жеті түрлі табыс көзін көрсетіп отыр. Мұнда розничный комиссия, жаңағы сіздің шақырған адамыңыздың несінен сізге 25% от клиента түседі. Содан кейін быстрый старт, жаңағы бір адамды шақырғанда біз 100 доллардан болса, 200 долларға шейін от нового партнера және от нового клиента 200 доллар ақша аламыз. 200 долларымыз бүгін 85 мың теңге ақша. Сосын сіздің астында адамдар шақырған үшін сізге сіздің шақырған адамыңыз адамдар шақыра бастаған кезде сізге уже легаси бонус деген жаңағы премия түсіп отырады. Каждый глубинадан нешінші линияға шейін барлығы сізге 100 доллар легаси бонус беріп отырады. Сосын кейін міне цикличный бонус. Цикличный бонус деген, оны қазір по ходу түсіндіріп айтамыз. Цикличный бонуста ограничение бар: аптасына 100 мың доллардан артық бермейді. Егер асып кетсе, оны келесі аптаға қалдырады. Сосын кумулятивный бонус 2%-тен 20%-ке шейін, жетінші уровеньге шейін сіз ала аласыз. Сосын дүниежүзілік товарообороттан сізге ай сайын дүниежүзілік товарообороттан 1% сізге сыйақы беріп отырады. Сосын біз мына даймонд статусына жеткен күннен бастап сізге 400 доллардан бастап 3000 долларға шейін премиальный береді. Ол қалай? Мұнда бізде міне мынандай статустар бар. Мысалы үшін, жаңағы 95-ке кірсеңіз, мына жерде сильвер, осы корзинада тұрасыз, осы лестницада ең аяқта. Голд деген жаңа 195 долларға кірсеңіз, осы араға келіп тұрасыз. 260 доллармен сіз платинум боласыз. 590-мен мына сразу осы жерге төртінші орын, төртінші лестницаны сразу сатып ала саласыздар. Одан кейін үш адам шақырғанда мындағы келесіз. Үш адам шақырғанда тағы үш эмеральд болғанда сізде даймонд статусы, сосын дубль даймонд, трипл даймонд, блю даймонд, роял даймонд, блэк даймонд, кроун даймонд и кроун амбассадорға шейін жетесіз. Ол былай, мысалы үшін, сіз Ол кіру жолдары.